Шымкент және Ақтөбе қалаларының ауызсу мәселесі толық шешілмек. Астанада бірер минуттан соң осыған негіз болатын маңызды құжаттарға қол қойылмақ. Құжатты еліміздің ұлттық экономика және бюджетті жоспарлау мен энергетика министрлері Еуропа қайта құру және даму банкінің президентімен бекітеді. Жиын өтетін жерде біздің тікелей байланысқа шығуға әріптесім Нұрбек Байбосын дайын тұр. Нұрбек, құжаттарға қол қою рәсімі басталды ма? Я ғани жиын на менің артында тұрған ғимаратта өтетін болады. Төрт маңызды жобаның құжатына қол қойылады деп күтілуде. Алдағы уақытта Шымкент және Ақтөбе шаһарларының тұрғындары ауызсу мәселесін түбегейлі шешпек. Осы қалаларда күннен қуат алатын алып электр станциясы да салынбақ. Халықаралық Астана әуежайының реконструкциялық жобасына да Еуропа банкі атсалыспақ. Айта кетейік, маңызды жобаларға инвесторлық қолдау білдіргелі отырған Еуропа қайта құру және даму банкінің президенті Сума Чакраборти Мырза елімізге ресми сапармен келген болатын. Әзірге жеткізер ақпарат осы. Ғани, мен алдағы уақытта қорытынды жаңалықтарға келіссөздердің немен аяқталғандығын айтатын боламын. Ғани. Рахмет, бізбен байланыста болған Нұрбек Байбосын болады.